сәлем сәлем құрмет ханымдар мен мырзалар сіздермен бірге алдағы уақытта байланыста болатын мен ысқақбай шахназар ұлттық бірыңғай тестілеуге дайындық физика курсының жүргізушісі және бүгін бізде ерекше өзгеше сабақ біз бүгін қарастырамыз физикаға ауадай қажет болатын математика есептерін қарастырамыз соның ішінде нағыз ұлттық бірыңғай тестілеу 2020 жыл маусым айындағы есептерді бұл бізде бірінші сабақ енді бұл сабақты неге түсіргім келді осы сұраққа да бірден жауап беріп кетейін себебі қазіргі таңда ұлттық бірыңғай тестілеуге дайындықты енді ғана дайындықты бастап жатыр ә, біздің оқушылар және сол дайындық барысында көптеген ііі ә, белгілі бір ііі қиындықтарға тап болдық сол қиындықтар бізде о баста математиканы оқымағандықтан пайда болып жатыр енді сол жайлы мен біраз заттарды айтқым келіп отыр соның ішінде мысалы мына тұрған бірінші есепке назар аударсақ қыркүйек айында балаусаның әлеуметтік желідегі оқырмандарының саны екі болды қазан айында оқырмандарының саны 25 бес пайызға артатын болса онда қанша оқырман болатынын табыңыз дейді бұл қа кәдімгі қарапайым математика алтыншы сыныптың есебі енді бұл бізде физикада қандай түрде кездеседі ыыы ә, электромагниттік тербелістер бізде тербелмелі контурда сол тербелмелі контурда катушканың индуктивтілігін жиырма пайызға арттырады сол кезде оның ә, периоды артады ә, үш есе ендеше конденсатордың сыйымдылығы қанша пайызға өзгереді қанша есе өзгереді қаншаға өзгереді немесе а пунктіне б пунктіне шыққан жаяу жүргінші өзінің жылдамдығын он пайызға кемітетін болса ол осы белгілі бір аралықты жүруге кеткен уақытын осындайға арттырады сонда ол бастапқыда қанша уақытта жеткісі келді деген секілді есептердің барлығы физикада дәл осы есепке келіп тіреледі екен сондықтан пайызға қатысты ә, проценттерге қатысты белгілі бір есептерді көптеген балалар дұрыс түсінбейді неге себебі кезінде осы математиканы дұрыс оқмағандықтан. сондықтан осы сұрақтардан біз ә, бастап кетейік ал бірінші сұрақ бірінші есебіміз бүгінгі сабағымыздың қыркүйек айындағы балаусаның әлеуметтік желідегі оқырмандарының саны 2400-ге. төрт тең болды қазан айындағы оқырмандар саны 25 бес артатын болса дейді яғни бастапқыда ода 2400 ә, оқырман болды яғни ол деген біз бізде жүз деген сөз сонда бастапқыда ода 2400 оқырман болды ол менде болады әрине бастапқы мәні болғандықтан жүз енді қазан айында ол артады 25 бес пайызға ендеше бізде қалатыны жүз жиырма бес бұл бізде болады икс сонда соңындағы одағы қазан айындағы оқырмадан санын анықтау үшін біз не істейді екенбіз 125-ті 2400-ге көбейтіп 100-ге бөле салаты екенбіз. Ендеше 125% көбейту 2400 және бөлінген мына жердегі 100%-дың өзіне. Сонда қалады ме де, мынау қысқарып кетеді. Мынау 2-ні қысқарып кетеді. Мынау 2 мен қалатынды бізде 125 пен 24-тің көбейтіндісі. Ендеше 125 біз көбейтеміз 24-ке. Қалады бізде 3000 ендеше қазан айындағы балсадағы оқырмандардың саны бізде үш мыңды құрайды екен енді біз осыны дәл осылай математикада шығаратын едік енді кейбір балалар оны бірден шығара салады яғни қазан айындағы ода оқырмандардың санын мысалы а деп алатын болса бастапқыдада жүз пайыз болса жиырма бес пайызға артатын болса яғни ол менде жүз жиырма бес пайыз яғни ол бір бүтін жүзден жиырма бес деген сөз сондықтан бір бүтін жүзден жиырма бес көбейту екі мың төрт жүз деп кейбір балалар бірден шығара салады себебі ә, оқырмандардың саны жиырма бес пайызға артады және бір бүтін жүзден жиырма бес есе артады деген екі сөздің мағынасы бізде бірдей болып табылады екен бірінші сұрақ осымен тәмәм біз назар аударамыз келесі екінші сұраққа екінші сұрақ бізде теңсіздіктер жүйесіне байланысты екен сызықты теңсіздіктер жүйесін көріп отырмыз екі теңсіздік және ә, шешімін анықтау керек енді бұған қатысты есептер де бізде әлі келген жоқ бірақ менің ойымша осы 2021 болмаса 2022 жылда осындай бір аралықтарға байланысты физикадан да есептер кездеседі деп ойлаймын яғни тарту күшінің мәнін ә, 3 үш ньютон мен 7 ньютонның арасында қарастыр десе яғни ол теңсіздік x бізде жатады 3 пен жетінің арасында яғни оның қабылдай алатын мәні осындай болу үшін оған әсер ететін үйкеріс күшінің үйкеріс коэффициентін қабылдай алатын мәндерін анықта деген секілді есептер кеп қалуы мүмкін ондай кезде біз әрине теңсіздіктер жүйесін құрып отыруымыз керек сондықтан математикадағы теңсіздіктер жүйесін ұмытпаймыз ендеше мына тұрған теңсіздіктер жүйесін баяғыдай теңдеудегідей шешеді екенбіз ендеше бірінші үш 2 екі ті қосып жіберейік шығады бізде бес x және ол қатаң түрде ә, артық не тең болады сегіз қосу жетіден яғни 15 бестен Екін, екінші теңсіздіктен төрт 3 үш ті азайтайық бізде қалады x, және ол бізде артық екен тоғыз азайту он бірден ә, ол болады бізде минус екі ендеше мынаны арғырай қарай сонда X бізде артық не тең 15 бөліп бөлу бес дегеніміз үш мына жерде X артық болады бізде минус екі ендеше мынаған қатсы екі теңсіздік болғандықтан екі сандық сәулесін сызып алсаңдар болады енді мына шығаратын есеп бірақ толығымен түсіндіріп жатайық кішісі бізде минус қой және ол боялмайды мінекей минус екі оның оң жағын алады екен, үйткені x деген мән менде 2-ден қатаң түрде үлкен болып тұр яғни ол оң жағы деген сөз содан кейін барып мына жерге үш бізде кіреді екен шешімге және үштің оң жағын аламын сонда екеуіне де екеуінің қиылысуы бізде осы үштен плюс шексіздікке дейінгі аралықты құрайды екен үштен плюс шексіздікке дейін үшті қоса алған да. ондай жауап бізде қуанышқа орай бар және ол е нұсқасында орналасқан екен екінші сұрақ осымен тәмам біз назар аударамыз келесі үшінші сұраққа геометриялық прогрессияның бірінші мүшесі үштен бірге ал еселігі екі тең болса прогрессияның жетінші мүшесін анықтаңыз енді бізде геометриялық прогрессия берілген геометриялық прогрессиядағы ә, мүшелерін біз б мен белгілейтін едік Естерінде болса ендеше бірінші мүшесі бізде үштен бірге тең және еселігін q деп ол екі тең екен прогрессияның жетінші мүшесін анықтау керек енді прогрессияға байланысты мына жердегі негізгі теңдеуін жаза өтейік нінші мүшесін анықтау үшін геометриялық прогрессияда біз бірінші мүшесін көбейтеміз q n минус бірінші дәрежесіне сәйкесінше бізге табу керек жетінші мүшесін ендеше бірінші мүшесі менде үштен бірге тең оны көбейтемін еселігі менде екі және н дегеніміз жеті болғандықтан жетіден бірді азайтамын шығады алты ендеше мынау тең болады үштен бір көбейту екінің алты дәрежесі дегеніміз ол екі көбейту екі көбейту екі көбейту екі көбейту екі бір екі үш төрт бес және тағы да біреу мынаның енді ары қарай көбейтейік иә мынаның әрқайсысы қаншадан екінің кубы бізде сегізден ғой мынау сегіз бізде мынау да сегізге тең сонда алпыс төрт бөлінген үшті құрайды екен алпыс бөлінген үш ондай жауап бізде бар және ол с нұсқасында орналасқан бұл болды бізде нөмірі үшінші есеп жақсы келесі 4 төртінші сұраққа назар аударып көрейік Ә, f от x-тен синус 5x функциясы үшін графикі e m минус p бөлі 15 және 10-нан 9 нүктесі арқылы өтетін үлкен f от x ә, алғашқы функциясын анықтанғыз. Жақсы бізде сонда қандайда бір функция бар y-тен мінекей синус бес икс деген және осы функцияның бізге алғашқысын анықтау керек және сол алғашқысы мінекей мына нүктелерден өтеді сонда өткен сол алғашқы функциясы мына нүктелерден өтетін болса соңғы функцияның түрі бізде қандай болады дейді енді алғашқы функцияны неге қойды десеңдер ә, физикада жалпы ұлтық бірыңғай тестілеуде көптеген есептерді алғашқы функциясын алу арқылы шығарған ә, ыңғайлы ыңғайлы болғанда ұл жерде максимум бір бес 6 секундқа ұтыс береді енді соның өзі көпте деп ойлаймын сондықтан алғашқы функцияны бізді білгеніміз жөн жалпы физикадағы аудандарға байланысты ә, жұмыс ә, жүрілген жол ә, деген тақырыптардағы белгілі бір дербес жағдайлар бар ә, лайфхактар дейді ғой вот соларды толық түсіну үшін біз жалпы алғаш функция деген нәрсені білгеніміз дұрыс ендеше мына тұрған функцияның алғашқысын, алғашқысын анықтап жіберейік сонда синус 5 x анықталмаған интегралды анық, ә, жазамыз, да? Мынау менде dx ендеше синус x тің интегралы менде косинусқа тең ғой. Ендеше мен мына жерге косинус 5x деп жазам. Енді 5x-ті интегралдап жіберетін болсам, онда коэффициент алдына келеді, кері болып, 5-тен 1 болып, және кейін мына жағында менде плюс c-сы бар екен. Ендеше f үлкен x тең болады, 5-тен 1 косинус 5x плюс с анықталмаған интегралды ә, жаздық мінекей соңғы шешім бізден мынандай болды енді бізден сұрайды осы алғашқы функциясы мінекей мына тұрған функция менде мына тұрған нүктелер арқылы өту керек дейді енді оның мағынасын қалай түсінсек болады бұл қадымға қарапайым математикадағыдай ғой бізде айтатын еді ғой мысалы ә, y тең мысалы 7x плюс деген функция бар одан кейін барып там ә, минус екіде де үш дейтін нүктелерден өтетін функцияны анықта немесе игрек квадрат плюс б плюсы деген секілді мынау да тура сол яғни мынандай кез келген бір нүктені бірге берген кезде біз білетін едік қой оның бірінші жазылып тұрған саны менде ті білдіреді екінші жазылып тұрған саны менде игрикті білдіреді. ендеше мынау менде X болып тұр мынау менде Y болып тұр енді оны не үшін айтып жатырмын себеп қазір біз X пен тің орнына мәндерді қою арқылы мынау түсі ә, мәнін анықтап аламыз да соңғысын тау аламыз яғни біз білмейміз мынаның с мәні қаншаға тең екенін енді қарандыр, мында өтір жауапта бірден алып болады мынау жердегі минус бес деген өтірік бізде бестен бір керек так бестен бір бестен бір бес деген жауап тек бір жерде ғана бар екен ғой тен 1, бес x сонда жа, дұрыс жауап д екен ғой мына жердегі с ны анықтаудың да екен Мынау мен де айтпақшы y. Сонда y-тің орнына нені қояды екен? 9 бөлінген 10-ды қоямын. Сонда 9 бөлінген 10 тең 5-тен 1. Мына жерде косинус 5 және x-тің орнына мен минус π бөлінген 15-ті қоямын. Көбейту я мына. Так, былай нан жазып және мына жағындағы плюс тысы бар. Сосын 9 бөлу 10 тең бестен бірді алдына апарайық та мына екеуі қысқарып кетеді иә қалады менде қанша үш мына жерде енді косинус менде жұп функция болғандықтан косинус минус пи бөлінген үш дегеніміз ол косинус пи бөлінген үшке тең болады себебі косинус менде жұп функция пи бөлінген үш дегенімізде жүз сексен бөлу үш ол алпыс градус косинус алпыс та синус отызға тең ендеше екіден бір шығады екен мында плюс таңбамен жаза беремін екі ден бір және мына жағындағы плюс тысы бар сонда мына жерден сын анықтау басында біз нені байқаймыз 9 бөлінген 10 мынау менде 10-нан 1 ғой теңдіктің сол жағына минус таңбаймен барады 10-нан 1 қалады менде 10-нан 8 қысқартайық 5-тен 4 сонда сының мәні менде 5-тен 4-ке тең болса осы сыны мен на жеге апар қоям сонда мынау сының орнына мен 5-тен 4-ті жазам дұн ұсқасында тура сол 5-тен 4-тің өзі тұр Бұл бізде болды, нөмірі төртінші сұрақ. Сіздерге түсінікті болды деген ойдамын. Жақсы келесі 5-ші сұраққа назар аударайық. АЭС-тең 2-ден 1 ЛО, АБ-тең 4 бүтін онан өш, ОБ-кесіністің ұзындығын анықтан дәрдейді. Шыңбей берілген, ә? Жарайды, АЭС менде 2-ден 1 ЛО-ға-тең. АЭС деген қажер өзі а мынау с мынау осы менде л оның ның жартысына тең л о деген төртке тең екен ғой сонда мына жер менде екі тең болады деген сөз жарайды ә... а ның мәні төрт бүтін тең так басқа қаламды алайын AB дегеніміз ол мына жер Мінекі, AB деген мына жер осы аралық төрт бүтін онан тең жарайды сонда об ұзындығын об кесінісінің ұзындығын анықтаңдар дейді мм жарайды мұнау мынау менде l о менде бірінші шеңбердің радиусы болғандықтан мына жер менде тоже төртке тең болады е. сонда обны есептеп көрейік бірден ОБ тен тең болады мүнеке, мына аралық ол менде төртке тең плюс келесі аралық менде мүнеке, мына жер болып тұр бір f пен белгілей салайық дегеніміз неге тең ол А-С тең болады себебі а дегеніміз ол екінші шеңбердің радиусы ғой ол екіге тең болып тұр а дегеніміз тоже екінші шеңбердің радиусы ендеше ол да екіге тең болады екі плюс мынау тен кейін осы аэстің өзін жазады екен ғой тағы да түф, плюс и тағы да не бар бізден о сұрады ғой иә мен мына жерге мына жерді қостым ба с болмады жарайды біз бүтейік онда мынаны алып тастайын да мен аевты қостым ғой одан кейін барып а ны қоса салайын бірден а дайын тұр ғой төрт бүтін оннан үш деп мінекей төрт бүтін оннан үште болды Бо сонда төрт қосу екі дегеніміз сегіз сегізге төртті қоссақ он екі бүтін оннан үш обы аралығы он екі бүтін оннан үш екен де төртке екіні қоссаң алты ғой кешіріңдер алтыға төртті қоссаң сонда он бүтін оннан үш екен бывает с кем не бывает ондай ондай ханның қызында да болып тұрады он бүтін оннан енді мынау неге ұлттық бірыңғай тестілеуде жүр мына есеп білмеймін Құх, жарайды не важно сонда тек қана радиустың не екенін ғана білсек жеткілікті екен енді бұл да бізге өте маңызды негізі физикада себебі көптеген балалар радиустың не екендігін ұмытып қалып жатады да соның кесірінен механикадағы кейбір есептерді шығара алмай жатады мағынасын түсініп жатса да енді келесі алтыншы сұраққа назар аударып көрейік бізде қандай да бір сан тізбегі берілген және ол мына формула арқылы анықталынады ш бөлінген н плюс бір осы формула түрінде берілген екінші мүшесінің үшінші мүшеге қатынасын алу керек екен жақсы ендеше әрқайсысын бөлек бөлек тауып алу керек бұл жерде екінші мүшесін анықтаймыз сонда үш көбейту сәйкесінше ннің орнына екінің өзін апарамыз сонда үш көбейту екі бөлінген мына жағында екі плюс бір қалады екіге бірді қоссақ үш ол мына үшпен қысқарады да қалады бізде тек қана екі ары қарай үшінші мүшесін анықтаймыз ол үш көбейту ннің орнына үшті қоямын мына жерде болады 3 плюс бір сонда менде қалатыны 4-тен 9. сонда мынаның бір біріне қатынасын алу керек 2-нің 3 үшке қатынасын алады екенбіз жарайды сонда а 2 бөлу а 3 дегеніміз ол екінші мүшені мен бөледі екенмін мынаның астында бір бар мынаны чун етіп кері айналдырып көбейтіп жазам. сонда төрт менде вчу етіп алымына барады да менде бөліміне кетеді сонда төрт екі бізде сегіз тоғыздан сегіз тоғыздан сегіз деген жауап бар және ол е нұсқасында орналасқан екен бұл бізде болды нөмір алтыншы сұрақ ендеше біз келесі жетінші сұраққа назар аударамыз жетінші сұрақ бөлшектің бөлімін иррационалдықтан ыыы ә, бөлшектің бөліміндегі иррационалдықтан арылу керек түбір асті жеті плюс түбір үсті үш бөлінген түбір асті жеті минус түбір үш енді иррационалға байланысты есептерді де біз міндетті түрде білуіміз керек себебі ұм, қазіргі таңда ондай есептерді мен қазір көріп жатқан жоқпын бірақ меніңше осы 2021 мың жиырма бірінші жылғы ұлттық бірыңғай тестілеуде күрделі есептер көп болады да және соның ішінде әріптер болады яғни бөлімінде мысалы түбірасты ф ә, азайту там түбірасты мж деген секілді немесе ә, роджи в ә, түбірасты асты ә, плюс ә, там к дельта x түбірасты енді ол да бізде бөлімінде болады деген секілді қандай да бір ә, өрнектер келіп қалса оларды шығара алу үшін біз әрине мынандай сегізінші сыныптың материалын білуіміз керек ендеше жалпы мынандай кезде иррационалдықтан құтылу үшін біз не істейміз біздің мақсатымыз бөлшектің бөліміндегі мынау тұрған түбірлерден құтылу оны мақсат бізде а квадрат минус б квадратқа келтіру иә себебі а квадрат минус б квадратқа келтіретін болсақ онда түбір асті жетінің квадраты мен жетінің өзін береді де бізде бөлімінде иррационал болмай ә, қалады сондықтан мынаны көшіріп алайық түбір асты жеті плюс түбір асты үш болады бөлшектің бөлімінде түбір асты жеті минус түбір асты үшке тең екен және осыны көбейтемін енді мынаның түйіндесіне көбейтеміз деп айтады түйіндесі дегеніміз не бөлшектің бөліміндегі өрнекті тура солай жазамыз кері таңбамен я? түбір асты жеті плюс үш болады сонда түбір асты жеті плюс түбір асты үшке және мына жақта түбір асты 7 плюс түбір асты үшке былайынан қарап тұрсық, ештеңке өзгерген жоқ себебі мына екеуі қысқарып кетеді бір біріне қатынасын алған кезде бірақ мынандай бір ә, әдемі нәрсені көріп отырмыз мына жер мен мінекей мына жерде яғни мынау менде а минус бұны ны беріп тұр ал мына жер а плюс бны беріп тұр ал а минус б ға а плюс б ны көбейтетін болсақ қысқаша көбейту формулалары бойынша жетінші сынып материал а квадрат минус б квадрат шығатын еді ендеше түбір асты жетінің квадраты менде береді жетіні минус түбір асты үштің квадраты менде береді үштің өзін және алымындағы мына тұрған өрнек менде а ә, ә, қосу б ның квадратына келіп тұр иә біз былайынан жазып қойсақ болады түбір жеті плюс түбір асты үштің қүшін, квадраты деп жазып қойсақ болады бітті тең енді осыны ықшамдай салайық түбірасты жетінің квадраты менде жетіні береді ә, плюс еке еселенген мына екеуінің көбейтіндісі яғни екі көбейту жеті үшін жиырма бір бір түбірдің ішіне кіргізіп жерек және плюс түбір үштің квадраты үшті береді бөлу жет азайту үш дегеніміз төрт ендеше ол ары қарай тең болады жетіге үшті қосамын шығады он плюс 2, бөлінген төрттің өзі ендіше әрғайсын, біз бөліп тастайық екіге сонда шешім тең болады онды екіге бөлем шығады 5, плюс мынадан түбірасты түбір асты және бөлінген 4-ті төртті екіге бөлем шығады екінің өзі сонда мынандай өрнек шықты 5 плюс түбір асты бөлінген екі ондай жауап д бар екен бұл бізде болды нөмір жетінші сұрақ сіздерге түсінікті болды деген сенімдемін ендеше біз келесі сегізінші сұраққа назар аударамыз сегізінші сұрақ сызбадағы берілген дер бойынша игректі анықтау керек тікбұрышты үш бұрышты көріп енді тамаша есеп мынау енді физикаға нағыз керек есептердің бірі өйткені физикада біз тікбұрышты үшбұрыштарды өте көп сызамыз ол бізде жарықтың сыну заңдарында да ол бізде электростатикада да ол бізде механикада да бар сондықтан тікбұрышты үшбұрышпен жұмыс жасауды біз толығымен білуіміз керек геометрия бізге өте қатты қажет физикаға ендеше бізден анықтау керек бізге анықтау керек игриктің мәнін иә Y дегеніміз yeah. мына жер екен так мынада нені көріп отырмыз мынау екі параллель түзу деген сөз ғой иә мінекей мынау бірінші параллель түзу мынау екінші параллель түзу және мынау менде оны қиюшы сонда мына екі бұрыш менде шкі айқыш бұрыштары табылады мынаны альфа мен альфа дей салаын неге жазып отқанымды білмеймін мына жер 24, мына жер 6, мына жері он жарайды мына жерді да етіп ойланбай иксті анықтай салайық иә пифагор теоремасы бойынша X дегеніміз ол онның квадраты болады бізде 100 минус 6-ның квадраты болады бізде 36, надан шығатыны 84, па, ә, 100-ден 30 64 қой. 64 шығады, ол түбірден шығады 8 болып, е? Сонда x-тің мәні 8-ге тең екен, енді бол, де, я, я, болды, а жоқ. Не, бұттыз. Хм а мына жер бар екен ғой мынаның косинусын табу керек екен ғой бізге иә онда мына альфаның косинусын білсем болды ғой сонда косинус альфа тең болады іргелес жатқан катет менде игрекке тең и бөлінген мінекей мынау ә, де қайдағы косинус гипотенузасы жоқ қой бізде Мұн, ой мынау менде тангенс не катангенс деген сөз ғой кешіріңдер тангенс альфа тең қарсы жатқан катет менде қанша 24 плюс 6 отызға тең ғой 30 бөлінген ә, іргелес жатқан катетқа игрикқа иә болды енді маған мына маға, ма жердегі мына бұрыштың тангенсін анықтау керек все тангенс альфа тең болады қарсы жатқан катет менде алтыға тең бөлінген ә, іргелес жатқан катет сегіз иә тангенстары тең болғандықтан 30 бөлінген Y дегеніміз ол 6 бөлінген сегіз екен мына екеуі қысқарып кетеді отызды алтыға бөлсем шығады бес ендеше игрик тең болады сегіз бесім болады 40-40 деген жауап бізде бар және б қасында орналасқан таңның атысы кештің батысына шейін алдына теліңккен әлеуметтік желілердің құдіреттілігі қандай желіге желіндей жабыстырып тастаған жастарымыз интернетке тіпті басыменен кіріп кеткен бұл не дәумет бұл індет жоғалды бұларды құтқару біз үшін міндетпе. иә міндет дейді ұбт академиясының ұстаздары біз дайындайтын курстарымызға жазылыңыз бір айдың ішінде таза шынайы білім алуға кепіл береміз біз келесі тоғызыншы сұраққа назар аударып көрейік әне міне дегенше біз тоғызыншы сұраққа да келіп жеттік теплоход белгілі бір жылдамдықпен жетпіс екі километр жолды жүруге тиіс болатын ол жолдың бірінші жартысын үш километр сағатқа кем жылдамдықпен екінші жартысын үш километр сағатқа артық жылдамдықпен өтті барлық жолға теплоход бес сағат жұмсады теплоход қанша минутқа кешіккенін табыңыз мм мынау енді біздің таза физиканың есебі екен ал көрейік математиктер обычно бұнда есептерді не деп ала салады X дейді я, Бі, там бір бөлінген X қосы үш там бір бөлінген X минус деп енді біз физика ә, дағы параметрлер бойынша шығарайық мына жалпы бегілі жүруге тиіс абы деген жолымыз теплоход бегілі бір жылдамдықпен 70 км километр жолды дейді Мінекі, осы аралық менде 70 кетен. тең мына жерді мен жалпы S деп алып алайын және ол менде жетпіс екіге тең ол жолдың бірінші жартысын үш километр сағатқа кем жылдамдықпен жүреді дейді ал мына бірден мен қазір бірінші емес екінші суретін салып жатырмын мінекей мына жер менде жетпіс екінің жартысы отыз алты ғой мына жер менде отыз алты километрге тең және осы жерді ол жүреді үш километр сағатқа кем жылдамдықпен яғни в минус үш екінші жартысын үш километр сағатқа артық жылдамдықпен жүреді яғни мінекей мына жер бұл да менде отыз алты километрге тең бұл жерде үш километр сағатқа артық ендеше в плюс үш деген сөз ә, барлық жолға теплоход 5 сағат жұмсады осы жағдайда яғни екінші жағдайда барлық жолға ол ә, бес сағат жұ, уақыт, жұ, уақыт жұмсады демек мына жердегі уақытты т бір деп алайын мына жердегі уақытты мен т екі деп алайын да сонда жалпы уақыт бізде 5 сағатқа тең болды ал жалпы уақыт дегеніміз ол осы екі аралықтағы уақыттардың қосындысына тең болады иә т мен екінің қосындысына сонда теплоход қанша минутқа кешікті дейді ол бізге жақсы ендеше теплоход қанша минутқа кешікті деген сұраққа біз жауапты қалай іздейміз бірінші жағдайға байланысты суретті ә, сала салайға иә бастапқы жағдайда менде былайынан болған қарапай мінекей Абы аралығы мінекей мына жер менде 72 ге тең және ол в деген жылдамдықпен келді ә, кетірген уақыты менде ә, бір тау деген уақытқа ә, бір тау деген уақытта келді ол енді мына жердегі бастапқыда ол мысалы ә, 30 минутта келді десек соңында ол 35 минутта келді десе онда біз айтамыз 5 минутқа кешікті деп сонда соңғы уақыт менде 5 сағат бар ендеше маған нені табу керек бастапқыда яғни межелеген оның пландаған жоспарлаған ыыы ә... уақытын анықтау керек та ол мына жердегі тау деген уақытты анықтау үшін маған оның в деген жылдамдығын анықтау керек ол в деген жылдамдық менде мына екінші жағдайдың ішінде тұр сонда жалпы есептің шешімі екінші жағдайда жатыр бірақ оның ішіндегі параметрді бірінші жағдайдан алам. бірінші ішіндегі параметр в ның өзін екінші жағдайдан аламын көрдіңдер ме осындай бір қызықты момент көріп отырмыз ендеше в ны анықтау үшін біз мына тұрған теңдеуді аша салсақ болды екінші жағдайдан т дегеніміз бізде жалпы жағдайда Ө, уақыт дегеніміз с бөлінген v ға тең болады ғой қалыпты түзу сызықты қозғалыс кезінде ендеше мынаны ашып жазсақ, бірінші аралық менде т неге тең болып тұр 36, алты 36 км бөлінген жылдамдығына ол V-3. үш мінекей 3 минус оған қосамын 36 бөлінген екінші аралықтағы жылдамдығы V плюс 3 кетен, және осы еке оның қосынсы есептің шарты бойынша менде 5 сағатты құрайды екен. Болды, ендіше, мұнаған жетпейді менде 36 пи... ой бай, V, сайтан алғыр, V плюс 3-тен, мұнаған жетпейді V минус 3-тен. Сондықтан 36 V плюс, бірден жақшан аша салақ, 36 көбейті дегеніміз, 108 кетен екен, мұнда 108 плюс 36 V, Және минус 108 қап бекер көбейтті мәй, бәрі бір еке жойып көте декен. Ә, мұнда қалады мен деп, мұна екен көбейтінсе, в квадрат минус 9, және мұнда тейін 5-і бар екен. Сонда фүчің-фүчің мұна екен жойып көте 36-ға 36-ғыны 36, 36 қосам шығады менде 72-в тейін болады. Мұнан ажаққа фүчің көте көбейте салайық, сонда қалады мен 5, және в ә. квадрат минус 9, осын ашып 45 кетең, мұнау ар жаққа барады минус пен, е? минус 72 в тең болады нөлге. Мұнан ең дұрстап әдемілеп жазу алайық. Бізде квадрат теңдеу шығып тұр екен, е? Яғни, в-ның мән мен квадрат теңдеуден анықтауым керек деген сөз. Сонда 5 еселенген в-ның квадраты минус 72 в минус 45 тең болады нөлге. Ә, 72 5-ке бөлінеме? бөлінбейді ой не бөлінбейді ғой беспен аяқталмай тұр ғой не үшін калькулятор қолданып жатырмын ладно не важно дискриминант анықтап жіберейік жетпіс екінің квадратын жетпіс екі көбейту жетпіс дегеніміз бес мың бір жүз сексен төртке тең бес мың бір жүз сексен төрт оған қосамын төрт ацн бес жиырма көбейтемін қырық беске шығады тоғыз жүз тоғыз жүз тең тоғыз жүзге қосамын бес мың бір жүз сексен шығады алты және алты мың сексен түбірден ма поворот экраннан қоса салайын черт жетпіс екен 78-дің квадрат екен мынау 78-дің квадрат шығады бітті енді в бір в екіні анықтап алайық Орын совсем аз қалды иә Так, камера где-то -та, мұнда тұрғы, мұна жеге сияты деп олайым. В, 1, 2, тен болады. Минус б, ол 72, плюс минус түбірасты дискриминант ол 78. Және бөлінген 2а, ол 2 көбей түбес, онға тен. Сонда терс таңған алмаймын жылдамдық минус болмайды модулі. Сонда 72 мен 78-дің қосынысын алуымыз керек. 72 қосу 78 дегеніміз жүзілі, оны бөлемін онға шығады менде 15. Сонда в тен болады 15 км сағат теплоходтың жылдамдығы 15 бес километр сағатқа тең екен ну теплоход деген енді вчуң етіп жүрмейді ғой иә жүз километр сағат жылдамдықпен ол өте ауыр массасы бірнеше тонна және 15 бес километр сағат жылдамдық ол әлдеқайда ә, нормальный жылдамдық логикалық тұрғыдан қарайтын болсақ ендеше бастапқыда оның пландаған уақытын анықтап алайық иә енді пландаған уақытын анықтап алайық бастапқыда планда ол тау деген уақыт кетіреді 72 километр жолды жүріп в деген жылдамдықпен план бойынша уақытын анықтап алайық сонда тау тең болады с бөлінген в ға с дегеніміз бізде 72 және в дегеніміз бізде 15. сонда ауаларға қарай тең болады 72 бөлі 15-ке ол 14 бүтін оннан төрт сағат я? Yeah? так Дәрет, он бүтін оннан төрт сағат міне осындай уақытта баруға ол пландаған ә, бірақ ол барды бізде 5 сағатта так қалай теплоход қанша минутқа кешіккенін табыңыз ол бізде кешігіп тұр ғой t әс бөлінген в жетпіс километр бөлінген в в деген 15 километр сағат мен қазір сағатты анықтап жатырмын ғой төрт екен ғой бәсе калькулятормен дұрыс көрмеппін ладно без обид төрт сағатта екен сонда пландады ол төрт сегіз сағат уақытта жетуге в итоге ол бірінші жартысында жылдамдығын үшке азайтып екінші жартысында жылдамдығын үшке көбейтіп еді ол жетті бес сағатта сонда екеуі осы екі уақыт арасындағы айырма дельта ол соңғы минус бастапқы менде қаншан беріп 5 азайты 4 десегіз 0 бүтін онан сағат осындай уақытқа ол кешігіп жатыр енді сағат бізде жауабы минутпен тұр ғой бір сағат 60 минут болғандықтан 0 бүтін онан деген сол 2 бөлінген 10 яғни 5-тен 1 ғой 5-тен 1-ді көп 60-қа ә, 60-ты 5-ке бөлсем шығады менде 12 ендіше 12 минутқа ол кешікті деген сөз ол дұн ұсқасында орналасқан екен қызық есеп 9 сұрақ осы мен дәмем біз назар аударамыз келесі оныншы сұраққа ал көрейік қайда кетті оныншы сұрақ так мынандай бір теңдеу берілген түбірі жататын аралықтар қандай мына тұрған теңдеудің түбірі қай аралықта жату керек осы сұраққа жауап беру үшін біз әрине түбірдің мәнін өзін анықтап алуымыз керек иә енді қараңдар мұнда, так мынаған толықтаушы ретінде x квадрат плюс 5-тен, мынаған x квадрат плюс 4-тен берсем мынау бөлімінде мына екеуі көбейтіліп кетеді д ик тің төрт дәрежесі шығып кетеді ой қойшы икстің төрт дәрежесін мен алғым келмейді давай бірден айнымалы енгізе салайықшы и икс квадратты а деп ала салайық болды сол осылай намного проще секілді сонда төрт бөлінген а плюс төрт болады плюс бес бөлінген мына жаққа а плюс бес деп жазам. және ол тең болады екіге болды осылай шығарғанымыз әлде әлдеқайда дұрысырақ деп ойлаймын сонда мынаған тоқтаушы ретінде а плюс бестен подарить етемін мынаған подаркаға мен беремін а плюс төртті ә, сонда 4 а плюс 5 төртім 20 плюс 5 а плюс 5 төртім 20 тен болады. Мұнаны бірден маған подарқыға бере салайық. Екі көбетілген. Мұнаны көбете салайға бір-біріне. Шығады менде а квадрат плюс 5 а плюс 4 а плюс 5 төртім 20 ға. Бітті. 4 а 5 а дегеніміз 9 а қосу 20-20 қырық тен. Мұна жақта а ә, квадрат плюс 9а плюс 20 деп тұр. Осын енді аламда 2 көп етем. Сонда шығады 2а квадрат плюс 9 2 18а және плюс 40. Сонда, аквадрат тап санайық. Де, а квадрат бірақ жерде тұр түрекен, Онда барлығын оң жақы жинайық. Сонда 2а квадрат, мұна 18а, мұна 9 менсіпен барады, плюс 9а қалады. Және мұна еке фүшін-фүшін өтіп жоқ бұқпы дейді. Тен болады нөлге сонда аны орта көбейткіш ретінде жақшаның сыртына шығарып жіберейік қалады менде 2 а плюс 9, тең болады нөлге сонда шешімдерін анықтайық бірінші түбірі менде нөлге тең екен екінші түбірі менде минус 9 бөлінген екі төрт жарым минус 4 жарымға тең екен енді бұл аның мәндері ғана Амаған x-тің мәні керек сонда орнына апарып қоямын біріншісі тең болады Ендіше, болады 0-ге. Бірінші шешім, екінші шешімді апар қоя алмаймын, ә? Себебі x тің квадраты менде -4,5-ға тең бола алмайды. Кез келген санның квадраты менде оң сан болғандықтан, мына нәрсені мен апар қоя алмайды екен. Сонда 0, ендеше қараңдар. Бірінші жауап 0 мен 5 дейді, бірақ 0 кірмейді, көріңдер ме? Өтірік. -5 пен 0, -5 кіреді, 0 кірмейді, өтірік нөл кіреді с жауабында бірден жатқызамын минус бес пен минус бір так минус бес минус бір нөлге жетпей қалды кірмейді минус бес пен нөль ноль кіріп тұр е нұсқасында көрдіңдер ма жатады минус екі мен бес минус екі минус бір нөл бір екі үш төрт бес деп ары кете береді ғой ф нұсқасы жатады өйткені минус екі мен бестің арасында нөль бар екі мен бестің арасында 0 жоқ үш пен бестің арасында 0 жоқ дұрыс жауап с е ф нұсқаларында орналасқан екен бұл бізде болды оныншы сұрақ біз назар аударамыз келесі 11-ші сұраққа предпоследний есепке так 11. бір түгінші тапсырысты тапсыррысты бірлесіп бес сағатта тігіп бітіреді егер үш түгінші тапсырысты жекелеп тігетін болса онда екінші тігінші бірінші тігіншіге қарағанда 5 сағат артық уақыт жұмсайды үшінші тігінші бірінші тігіншіге қарағанда үш сағат артық уақыт жұмсайды әр тапсырысты қанша сағатта тігіп бітіретінін табыңыз математика бесінші сынып жұмысқа қатысты есеп екен енді бұндай есептерде обычно мынандай барлық жерде бірдей қылып үйретеді мынандай таблица құрады иә мынау менде бірінші тігінші мынау менде екінші тігінші мынау менде үшінші тігінші мынау менде барлығы одан кейін барып мында менде болады әрқайсысының уақыттары мында жұмыс әрқайсысы барлығы бір жұмыс жасайды и мында олардың өнімділіктері деп мынау тура сол есеп қой есеріңе сүрдіңдер деген ойдамын ендеше жалпы өнімділіктің не екендігін еске түсірейік ә? енді өнімділік дегеніміз не формуласын жазып алыңдар кім білмейді өнімділік дегеніміз ол жұмыстың уақытқа қатынасын айтады өнімділік дегеніміз сол жұмыс бөлінген уақыт яғни өнімділіктің орысшасы ол производительность о мына телефонның производительности өте мықты екен мына ноутбуктың производительности өте төмен мына жігіттің производительности мықты оны жұмысқа алу керек ана жігіттің производительности онша емес дейді яғни производительность деген ол ә, бірлік уақытта атқара алатын жұмысты айтады бірлік уақыттағы атқарылған жұмыс ол өнімділік деп аталады яғни ол физикадағы қуат қуат деген жұмыс бөлінген уақыт қой мен сол үшін бұл есепті осы сабаққа қосып отырмын жақсы және тағы да қандай ереже бар бізде қандай да бір белгілі бір объектілер бізде бірігіп жұмыс атқаратын болса онда олардың жалпы бірігіп жасаған кездегі өнімділігі әрқайсысының өнімділіктерінің қосындысына тең болады деген ереже бар және оны да дәптерге әдемілеп жазып қойсаңдар болады жалпы өнімділік дегеніміз ол әр объектінің өз жалғыз жұмыс жасайтын өнімділіктерінің қосындысына тең болады н жалпы тең N+ 1 плюс н 2 плюс тағы сондай секілді N қасыншы. ендеше жалпы барлығы бірлескен кездегі өнімділігін жазып алайық ол менде жұмыс бөлінген уақыт иә ендеше барлығы бір жұмыс жасайды ғой сондықтан алымына бірді қоя берсек болады бір бөлінген уақыт үш тігінші тапсырысты бірлесіп 5 сағатта бітіреді екен иә мінекей ендеше бес болады екен жалпы уақыттары ары қарай тең әрқайсысының өнімділігін бөлек бөлек жазамын ол үшін мында қараңдар кіммен салыстырады соны жазып алу керек иә егер үш тігінші тапсырысты жекелеп тігетін болса онда екінші тігінші бірінші тігіншіге қарағанда бес сағатқа артық жұмсайды екіншісі біріншіге қарағанда біріншісі X уақытта жұмыс жасасын иә біріншісінің уақыты т бір менде X ке тең болсын сонда біріншісінің өнімділігі менде жұмыс бөлінген оның уақыты x, плюс екіншісінің өнімділігі ол жұмыс бөлінген екіншісінің уақыты біріншіге қарағанда 5 сағатқа артық демек x плюс бес деген сөз мінекей мынау екіншісінің уақыты плюс үшіншісінің өнімділігі үшінші тігінші бірінші тіінгеқр қара, тігіншіге қарағанда үш есе артық три раза больше дейді ендеше үш еселенген x болады сонда мынау менде бірдің ә, уақыты мынау мен екінші тігіншінің уақыты мынау менде үшінші тігіншінің уақыты екен болды ендеше мына тұрған теңдеуді шешсек жеткілікті ә, сонда сонда так ортақ бөлім қандай болады бізде үш еселенген X және X+ плюс бес болады иә ортақ бөлім осындай болады екен сонда мынаға неден жетіспейді X бар бірақ 3 пен мынау жоқ екен ә? сонда үшті мынаған көбейтсек үш икс плюс 15 болады иә аха Мынаға неден жетіспейді үш икс-тан жетіспейді мынаған жетпейді X плюс 5-тен болды кеттік ал сонда үш x плюс плюс екіншісінде үш икс және плюс үшіншісінде X плюс 5-тің өзі ол тең болады мынау өрнекке 5-тен 1 ұм... 3x, 6x, 6x, ноу 7x болады. 7x плюс 15, 5, 20, көбейті бірден. Айқыштап қүшін-қүшін өт, көбейте бастайық. Нан аламды қүшін өт, наған көбейтем ғо. Ол болады менде 5, тен, мұна өрнекке, 3x-тің квадраты плюс 5, 3, 15x-ке. Ага, сонда, 3x квадрат плюс 15x, x тең, мұнан ашу жерек, 75-ін ә, 35x плюс 5,2,10-жүз. Ақшамдайық 3x квадрат, 15x-тан 35x тазайсам 20x қалады, минус 20x, минус 100, тең болады 0-ге. Квадрат теңдеу шықты. Туф, бүгін Что-то квадрат тенге көп шығып жатыр, ә? Дискриминатын тау олайық. D тен 20-ның квадраты болады бізде 400. Мұна жерде минус болғандан плюс 4 атсы. 4 3, 12. Мұнау мен болады 1200. Қосынсы 1600. Сонда X 1-де 2 тен. Түбірлерін табайық. Минус бі ол 20. Плюс минус түбірасы дискриминат 16-ның квадраты. Фуф, 16-ты 4-тің квадраты қой, демек мұнда болады 40, 2 еселенген А, 2 көбейт үштегеніміз Мен ұсталмайым, себебі, уақыт есі мәнді қабылдамай, бен неше тек қана плюс мәнің ғана аламын. 20 плюс 40 дегеніпсі 60 6-ға бөлемін, шығады 10. Мынал бірінші түгіншінің уақыты екен. Сонда, бірінші түгіншінің уақыты 10 болса, екінші түгіншінің уақыты x плюс 5 кетен болып тұр, яғни 10 плюс 5 болады 15 болады үшінші тігіншінің уақыты біріншіге қарағанда үш есе артық демек үш көбейту икс үш он бізде болады отыз болды бізде әрқайсысын әр, әр тігінші тапсырыста қанша сағатта тігіп бітіретінін анықта дейді әрқайсысын бөлек бөлек тауып алу керек екен сонда он деген жауап б нұсқасында бар он бес деген жауап с нұсқасында бар және отыз деген жауап бізде бар д нұсқасында дұрыс жауап б ц д нұсқаларында орналасқан екен түсінікті болды деген сенімдемін біз назар аударамыз келесі он үшінші сұраққа 13 кеттік берілген теңсіздіктің шешімі болатын аралықтарды анықтаңыз дейді ендеше бізде қараңыздар мына жерде жазылып тұр X-тің кубы көбейту X плюс көбейту X минус бір және ол қатаң түрде 0-ден үлкен дейді енді біздің теңсіздігіміз мына жерде толығымен ықшамдалып тұр ешқандай операциялар қолданудың қажеті жоқ бірден сандық сәулені сыза берсек болады бірінші түбірлерін анықтап аламыз мынаның түбірі менде ноль мынаның түбірі менде минус төрт мынаның түбірі менде бір мына жердегі дәрежеден қорықпаңыз себебі мына жердегі дәреже менде тақ сан болып тұр мында тақ яғни бір дәреже тұрса үш дәреже бес дәреже жеті тоғыз 99 тоғыз дейтін дәреже тұрса да бәрібір ол ешқандай өзгешелікті есепке әкелмейді яғни ең кіші сан менде минус төртке тең болып тұр ол мына жерде одан кейін барып нөлге тең болып тұр ол мына жерде және бір менде мына жерде жатыр ә, плюстен бастаймын мына жақ плюс минус плюс минус парабланы жіберемін вч чу вчуң етіп бізден сұрайды үлкен жерін яғни плюс аралығы ол менде мына жер және мына жер яғни минус 4тен нөлге дейін кірмейді ешқайсысы ә, бірігуі бірден плюс шексіздікке дейін сонда минус төрт пен 0, минус төрт пен 0, цы е нұсқасында бар және бірден плюс шексіздікке дейінгі жауап цы нұсқасында бар екен бітті е ц екен иә енді қараңдар егер мынажерд мына жердегі дәреже бізде басқа дәреже болса яғни ә, үш емес екі немесе бір төрт дейтін дәреже болса онда таңба сақталатын еді және ол нөлдің жанында болғандықтан нөлдің мына жағы минус болса ол демек мына жағы да минус болатын еді яғни парабола былайынан кетіп бара жатады да нөлге дейін жеткеннен кейін ол екі дәреже болғандықтан таңба сақталады да ол ары қарай былайына секіріп өтіп кететін еді енді келесі нұсқаларда осындай бір есептер бар шығар олар бар болатын болса міндетті түрде келесі сабаққа мен қосып отырамын ендеше құрметті ханымдар мен мырзалар біз бүгінгі сабағымызда қарастырдық он екі есеп ол физикаға ауадай қажетті математика есептері нағыз ұлттық бірңғай 2020 маусым бірінші сабақ осымен тәмем, 12 есеп қарастырылды егер бұл сабақ сіздерге қызықты болса бұл сабақ сіздерге пайдалы болса математикадан физикада кездесетін математика есептерін көріп алсаңыздар енді осы есептермен арғырай ары қарай жұмыс жасай бастасаңыздар иә жақсы болады әрине жаңағы алтыншы сынып жетінші сыныптың математикасы мәселе есептер қатынастар ә, проценттер деген есептер себебі физикадан толық қырықтың қырығын алу үшін біз осындай математиканың қарапайым есептерін білуіміз қажет егер келесі осындай физикаға қатысты математика есептері деген екінші сабақ шықсын десеңіздер онда комментарий қалдырыңыздар ә, бүгінгі сабақ жайлы ойларыңызды егер сұранысқа ие болып жатса осындай форматтағы сабақ мен алдағы уақытта осылай математиканың қызықты есептерін де талдайтын боламын әрине физикаға қатысы барларын ендеше менің осы сабаққа дайындағы материалдар осымен тәмам келесі ә, қызықты көңілді сабақтарда амандықтар, амандықта жүздескенше сау болыңыздар пока всем өзушіне.